Қарағандыда тұңғыш президент күніне орай 30 жас отбасы баспаналы болды. Ұзақ жыл үй кезегінде тұрып келген жастардың қуанышында шек жоқ. Мамандардың айтуынша, 5 қабатты бұл ғимарат бұрын жатақхана болған, кейін қараусыз қалды. Алайда жергілікті билік сатып алып, күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізген. Сөйтіп мерейлі мерекеде мұқтаж жандарға үлестіріліп отыр. Бұл 1, 2 және 3 бөлмелі пәтерлер кең әрі жылы. Әр үйдің бірінші қабатында орналасқан балабақша жас отбасылар үшін аса қолайлы. Әмірбековтер отбасы да бұл күні 3 бөлмелі пәтердің кілтін алып қоныс тойын тойлады. Екі баланы тәрбиелеп отырған отағасы Дастанның айтуынша, бұл жас отбасылар үшін мемлекеттен жасалған үлкен көмек. Айталық олар 83 шаршы метр пәтер үшін ай сайын бар болғаны 35 мың теңге төлейді. Сөйтіп 7 жылдан соң баспана меншігіне айналады. Қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімінің мәліметінше, келер жылдың алғашқы 90-да тағы 246 пәтер пайдалануға берілмек. Ал жалпы қазір Қарағанды қаласы бойынша үй кезегінде тұрғандар саны 10 мыңнан асады. Тұңғыш президент күніне осындай үлкен пәтер алып жатырмыз. 3 бөлмелі. Сол енді өте қуаныштымыз. Семьямызбен енді басқаларға тілейтінім осындай пәтерлер ала берсін. Жас отаулар. Жақсы жылы пәтерлер екен. Үлкен енді үлкен семья болып өсеміз деп ойлаймыз енді.